3-тен 1 дейді екенбіз. Бөлінген астында 1 плюс лямбда дейді. Яғни не болады менде? 1 плюс 3-тен 1 болу керек. Осы нәрсені есептеп көрейік. Ал, мұнда қысқарады екеуі? 2, мұнда 4 қалады. Астында қандай болады? 3-тен 4 емес па? 3-тен 4 болады, я? Енді бұл нәрседен бізде не шығады кез? 4 көбейтілген 4-тен 3 болып көтпей ма? Айналып көбейтілмей ма? Тең менде 3-тен 3 шығады екен. X менде просто 3 болады дейді. Давайте енді Y-ін көрейік. Y-ке де дәл солай жасаймыз. Y-ке мұнда Y1-ді жазу керекпіз. Ол қандай менде? 4 болып тұр. Қосылған Y2 қандай болып тұр менде нерде? 10 болып тұр, я? 10 көбейтілген 3-тен 1 дейміз. Астында 1 плюс тоже 3-тен 1 дейді екенбіз. Ал енді есептеп жіберетін болсақ, үстінде неше шығады менде? 10, мұнда 12, 22 бөлінген 3. Мұнда астында 4 бөлінген 3. 3 пен 3 кетеді. Тура осы қатынаспенен келеді. 22-ні 4-ке бөлсек менде 5,5 бола ма? 5,5 деген қатынас қалады екен. Сонда с-ның координатасы қандай болады менде? С-нікі менде 3-те 5,5 болады. Или 11 бөлінген 2-нің өзі тұрады менде. Міне. Мынандай менде жауап шықты. Так, қараңыздар. Осы жерде бір нюанс бар. Мына бір қатынас минустан бола ала ма деген сұрақ қояйын бірінші очередь. Қатынас, ұзындықтарының қатынастары теріс бола ма? Жоқ, ол теріс болмайды, ол секілді плюс болады. Енді тағы да бір сұрақ. Мына бір қатынас тең 1 деп тұрса ше? Ол не деген сөз? То есть 1 деген сөз бірдей қатынаста бөлінген деген сөз ғой. Яғни с деген нүкте қай жерден таңдалған? Ровно ортасынан таңдалған. Асы бөлінген с-бі тең 1 деп тұрады. 1 бөлу 1 деп жазбайды сіздерге. Түсінікті ма? Екі санның қатынасы тұр ғой мына жерде. Мынаны 1 бөлу 3 деп тұр, бұны басқаша бүйтіп қояды. Басқаша. 1 бөлінген 3 қатынасында деп тұрады. Түсінеміз ғой ана нәрсені, мынаны өшіріп тастайды да, бұның орнына не жазады бізде? Асы бөлінген енді ұзындық болған соң өйстіп қояды да. С-бі деп былай да жазуы мүмкін негізі нәрсені. И қатынастарын да былай да жазып қойған соң бөлшек күйге айналдырып өздеріңіз көре бересіздер. Міне бізде несі шықты. Енді қараңыздар, мен бұл формуланы сіздерге не үшін қорытып бердім? Керек болып қалар біреуіңізге. Бірақ бұл формуланың қажеті де жоқ еді. Қажет те жоқ еді. Мына 1 бөлінген 3 қатынасына қарап біз есептерді былай да шығара алады екенбіз. Қараңыздар. Жалпы 1 бөлінген 3 деген жалпы неше қатынас болып тұр? Егер қосқан кезде неше қатынас болады? Жалпы қосатын болсақ 4 қатынас бола ма? 4 қатынас болады. Болды онда. Есептей саламыз қазір осымен. Осымен ақ есептейді екенбіз. Так, қай жерін өшіреміз? Мынаның бәрін өшіре салайық онда. Формуласыз да есептеуге болады. Осы жауапқа келеміз қазір. Қараңдар. Бізде мынандай болып тұр ғой, короче. Мен сала салайын жағдайды. Мынау менде А, мынау менде Б болып тұр. С примерно нерден таңдалып тұр ғой? С нерден таңдалып тұр. 1 бөлінген 3 қатынас дегеніміз, мына жерім X деген. Давайте мынаны А дейін, мына беті қанша болады? 3А болады деген сөз емес па? Дұрыс па? Нерге какой-то бір сан қосылса, мұнда 3 есе сол нәрсе қосылады деген сөз. Просто. Болды. А-ның координатасына нені қоссақ болады екен? Біздер? Нені қоссақ болады екен А-ның координатасына? Бір рет А-ны қосу керекпіз. Ол үшін, А-ны екеу А болып қалған сәл қате болып қалды. Ладно, қараңыздар. Бірінші бір ұзындық табу керекпіз ба? Ұзындық табу керек. Ұзындық неше А-ға бөлінді? 4 А-ға бөлінді. Енді осы нәрсені былай қарастыра салуға болады. Ұзындық былай өсетін болса, ол менде катеті бойынша солай өседі деп айттық қой біздер. Онда 2-ден 6-ға қосатын болсам, қаншаға қосты? Бетеміз. 4А тең болды. X бойынша қаншаға қосты? 2-ден 6-ға дейін қанша қосылды? 4 қосылды ма? А қанша екен? 1 екен. Бұл менде не бойынша? Мен AX деп қойын. Не бойынша болды? X бойынша өсуі ғана. Y бойынша 4-тен 10-ға қосты. 4AY тимінде ол қандай болады? 4-тен 10-ға қосса қанша қосылды?
6 емес па, иә? 6-ға дейміз. AY қандай болады онда? 1,5 ғой. AY менде 1,5 болады екен. Енді болды, есептеп көрейік. Осы нәрселерді қосу керекпіз. То есть мен не істеймін? Мына А-ның координатасынан С-ға бару үшін мен осы екі координаттан қосу керекпіз. X бойынша не қосады екенмін? Плюс AX қосам, онда плюс не қосам? AY қосам. А-ның координатасы қандай еді менде? А-ның координатасы неге жаза қояйық? 2 және де 4 еді. AX-ті қосатын болсам, С-ның координатасы қандай болып кетеді? AX қандай менде? Мен тұр. 1 тұр ма? AY қандай тұр менде? 1,5 тұр. Қараңыздар. X бойынша менде AX қосылады. AX менде 1 болып тұр. Қандай болады сонда? 3 болады деген сөз. Y-ге қандай? 4 болып тұр. Оған нені қос дейді? AY-ті қос дейді. Ол қандай болып тұр? 1,5 екен. Сонда қандай болады? 5,5 болады деп таба салуға болатын бе еді? Міне, көрдіңіздер ме? Формула қатты керек па негізі? Қатты керек емес. Біздер не істейді екенбіз? Ара қашықтықтарын осылай тапсақ болады екен. Давайте енді бір раундауында 10 баған сан бере қойын менлерге. Кеттік. А-ның орнына айтыңыздар. Сан ете беріңіздер. Өтірік. Тауып аламыз. Қандай? Мағыл 5, келесі 7. Кеттік. Бұға ше? Аха. Минус 4,5. Хорошо. Минус 4,5. Енді қатынасты беріңдер. Өз қалауларың. А-сы бөлінген С-вы. Қандай болсын? 7-тен 3 болсын дейді. Болды, С-ның координатасын тауып көрейік. Не істейміз? На, өсуді қараңдар. Қанша екен? Мына екеуін қараңдар да. Мына екеуін қоссақ қандай болады? 10 ба? Өскен кезде не болады неде? 10 AX па нау? 10 AX. Мынадан мынаған ауысу қандай болады? 10 AY па? Дұрыс қой, ә? Мына менде 10 AY болып тұр. 10 AX нешеге тең болып тұр? 5-тен 9-ға ауысса 4-ке тең екен. AX таба салайық. Қандай болды? 4-ті 10-ға бөлсек. 5-тен 2 қой. Немесе 0,4 па? Кеттік. 10 AY-ті көрейік. 7-ден минус 4,5 қайдың. Қанша ауысып кетті? Минус 11,5 ба? Минус 11,5. AY-ім қандай болады екен? Наған бөлсек. 2 көбейте салайық. 23 бөлінген 20 ма? Осындай емес па? Наған бөле салыңдаршы. AY тең болады минус 1-де 15 болады, я? Мінеки, біздің 2 санымыз шықты өже. Біздер не істеу керекпіз? Адам бұға бару үшін. Ой, С-ға бару үшін. С-ға бару үшін 5-ке нені қосам? 3 керек қоя бізге, я? Болды. 5 қосылған қанша? 3 AX болады, я? Ал Y бойынша ше? 7 қосылған Y-тен 3 AY болады екен. Болды, осыны есептей салайық. 5 қосылған AX-ім қандай? Мынау 1-де 2 ма? 3-ке көбейтсек. Сонда С-ның несі X-і қандай болады екен? 6,2 болады екен. Y-ге ше 7 қосылған 3 көбейтілген мынау? 3-те 35 ол азайтылады ғой қазір. 3-те 35 болса 3-те 65 қала ма? Мінекей. Міне мынау бізде соңғы не екен? Соңғы шығған жауап екен. Қайсысы дұрыс екен жалпы? Жалпы мынандай түрде мен көрсеткен түрде әдіс жақсы да сіздерге ше. Ол оңай болады да, түсінікті. Қаншаға өсті, соны тауып ала саласың. Мына қатынасты не істейсіңдер? Главное, қосуды ұмытпаңдар. Осы жерде мына бір болып қалған жағдайда ұмытпаңдар. Бір болып қалса не деген сөз? Ровно ортасы деген сөз. Если ортасы болып қалса, мынандай болып қалса, қазір А-сы бөлінген С-бі тең болады 1 деп тұратын болса, екі нүктенің ортасы таңдалды деген сөз. 1 бөлінген 1 деген сөз. Значит, 5 пен 9-ның ортасында қандай сан жатыр? 7. Қосасында 2-ге бөлесің.
оңай ғой. 14 2-ге бөлесің 7 болады. Болмаса ойшада не болады? Сының координатасы 7 болып кетеді. Енді 7 мен минус 4,5-ның ортасында қандай сан жатыр? Ол үшін екеуін қосу керек. Екеуін қоссаң қандай болады? 1,25. Қоссаң 2-де 2,5 шығады. 2,5-ның жартысы 1,25 па? Ровно ортасы қандай болады екен бізде? Мынандай нүкте болады екен. То есть міне кесіндіні қатынасқа бөліп түсіндік па? Осындай еді. Болды.